Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına qut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Assalamu alaikum qalın elim qazağım. Еліміздің премьер-министрі, ауылдың баласы Алихан Смайылов, ArcelorMittal компаниясының инвесторы Лакшми Митталдың елде одан әрі қала алмайтынын айтты. Яғни, Үндістан Қазақстандағы қылмысы ресми түрде тоқтатылды. Смайыловтың айтуынша, былтыр қарашада шахтада адамдар қаза тапқан дәл осындай жағдай кезінде, үндістік компания басшылығы қауіпсіздікті қамтамасыз етуге Тоқаевты сендірген. Ал осы жылы Тоқаев отпускте жүргенде, Смайылов билікті өз қолына алып, жағдайды өзім шешем деді. Халқым, егер Митал Индиетсті елімізден қуу дұрыс шешім десеңіз, лайк басыңыз. Оған қоса, премьер-министр 3 миллиард доллар инвестициялау жоспары жарияланса да қазір берілген уәделердің орындалмай отырғанын алға тартты. Бұл Тоқаевтың атына қандай ұят? Смайловтың айтуынша, шетелдік инвестор тарапынан бар болғаны 1 миллиард доллардың жоспары ғана берілген. Тіпті олда толық орындалмай жатыр екен. Жылдан жылға біз өндірісті қолдауға жұмсалатын инвестицияның азайып жатқанын байқаймыз. Ал апаттар болса, жиі орын алып, адамдар өліп жатқанын көріп отырмыз. Қазір бұл кәсіпорынның иесін ауыстыру мәселесі көтерілуде. Біз Митал және оның адамдарымен келіссөздер жүргізудеміз, деді Алихан Смайылов. Үкімет басшысының айтуынша, келесі аптада тағы бір келіссөз өтеді. Менің ойымша, экологиялық аудит және өнеркәсіптік қауіпсіздік аудиті аяқталғаннан кейін бұл мәселе түпкілікті шешіледі. Сондықтан бұл инвестордың әрі қарай Қазақстанда қалуының маңызы жоқ. Өкінішке орай, бұл өндіріске, өнеркәсіптік қауіпсіздікке, кеніштердегі, металлургиялық өндірістегі еңбек қауіпсіздігіне деген көзқарасына байланысты, деді Алихан Смайылов. Жер бетіне шығуға жанталасты. Шахта астындағы өрт. Қазақстан шахтасында 17 тамыз таңертең басталған өрттен соң жер астындағы шахтерлер жанталаса сыртқа шықты. 227 жұмысшының бесеуі жер астында қалып қойған. Олар 54 жастағы үңгуші Денис Стейшин, жер астындағы электр слесарылар 58 жастағы Виталий Слюников, 56 жастағы Виктор Бургун, 29 жастағы Артур Халиков, және 26 жастағы Илья Старовойт. 17 тамыз кешкісін Виталий Слюниковтың, 18 тамыз таңертең Виктор Бургунның мәйіті табылғаны айтылды. Кейін тағы бір марқұмның сүйегі жер бетіне шығарылды, оның кім екені анықталып жатыр. Ал қалған екі шахтер әлі табылған жоқ. Шахтерлердің Джакишевқа айтуынша, жер астында қалған бір жұмысшының кішкентай баласы мен аяғы ауыр әйелі бар. Қазір Қазақстан шахтасынан шығарылған 11 шахтер ауруханада, 2 адам үйде емделіп жатыр. Ал шахтадағы өрт әлі сөндірілген жоқ. Құтқарушылар да жұмысын жалғастырып жатыр. Шахтадағы қиын жағдайға қарамастан өтуге тырысып жатырмыз, дейді Тау-кен өндірісіндегі құтқарушылар қауымдастығының Қарағандыдағы филиалы директорының орынбасары Геннадий Силинский. Апат 600 метр тереңде болған дегенмен метан шамадан аспаған. Өртке не себеп болғаны белгісіз. Билік өрт себебін анықтауға мүмкіндік болмай тұр, дейді. Қысымнан қорқып, аты жөнін атағысы келмеген шахтерлер шахтадағы көмір шығаратын лента қысылып қалғанын, жақында ғана ауыстырылған конвейер ленталары тез жанып кеткенін айтады. Тағы бір жұмысшы конвейер лентасы дөңгелекке байланып, соның салдарынан лента қызып жанып кетуі мүмкін, деп топшылайды. Лентадағы ақауды 18 тамызда Шахтинскіде болған брифингте Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Вадим Басин де айтты. Ол бір күн бұрын шахтадағы тозған ленталар жаңа ленталарға ауыстырылғанын растады. Жаңа лента орнатқанда қандай қателік кеткенін алда анықтаймыз, деді әкім орынбасары. Қаза тапқан 3 адам апат болған аймақта жүрген, олар сыртқа шығып үлгерген адамдардан қалай қалып қалғаны белгісіз. Олар да сыртқа шығуға тырысқаны көрініп тұр. Бірақ онда температура өте жоғары болған әрі түтін басып кеткен, дейді Басин. Қазір шахтаның қабырғаларын суыту үшін су құйып жатыр. Басиннің сөзінше, бұл жұмысшылар қалған жерге жетуге көмектесуі тиіс. Бірақ брифингте олардың тірі табылуы қиын, себебі жер астындағы ауа қоры бірнеше сағатқа ғана жетеді, деп айтылды. Көп уақыт өтіп кетті. Шахтерлерге берілген өзін құтқаруға арналған құралдан, жер астында апат болған жағдайда шахтерлерге демалуға берілетін құрал ред. Енді көмек аз, мұны да түсінуіміз керек, деді Вадим Басин. Аты жөнін айтқысы келмеген шахтерлер кейбір жұмысшыдар, өзін құтқаруға арналған құралдар болмағанын, кейбірі шахтаға осы құралсыз, әрі арнайы көзілдіріксіз түсетінін айтады. Ал өзін құтқаруға арналған құралы барлар, егер арнайы көзілдірік болмаса, жер бетіне шыға алмас едік, деп отыр. Түтін көзді ашытты. Сол кезде адасып қалуымыз мүмкін еді, дейді Қазақстан шахтасының бір жұмысшысы. Тағы да қайғылы жағдай деп жылы жаба ма? Билік шахтерлер өлімін қайғылы жағдай деп атады. 2022 жылы қарашада Шахтинскідегі Ленин атындағы шахтадағы апаттан 5 адам қаза тауып, 4-еуі зардап шеккен. Бұл апат бойынша тергеу әлі жалғасып жатыр.
Былтыр маусымда Ант компаниясының металлургиялық комбинатында конструкция құлап, 4 жұмысшы қаза тауып, бір адам ауыр жараланған. Бұл оқиғаны да қайғылы жағдай деп атаған. Қазір комбинаттағы жағдайдан соң қозғалған іс сотқа жетті. ArcelorMittal Теміртау кәсіпорындарындағы апаттың жиілеуі үйреншікті жағдайға айналып бара жатқан тұста журналистер шенеуніктерден компания басшылығы жазаға тартыла ма деп сұраған. Биліктегілер сот компания басшылығын нақты бір жағдайға кінәлі деп тапса, жауапқа тартылады дейді. Брифингте тілшілер осындай қайғылы оқиға болып жатқанда шахталардың иесі Лакшми Митталдың өзі неге Қазақстанға келмейді деп те сұраған. Бұған АМТ өкілі Сергей Огай акционердің адамдарына жағдай туралы айтылды деп жауап берді. Барлығынан үнемдеу. Байырғы шахтер, қазір қоғам белсендісі Павел Шумкиннің айтуынша, жер астында болған оқиғаны қайғылы жағдай деп атау дұрыс емес. Бұл қалай қайғылы жағдай болады? Шахтаға бардың, онда бірдеңе болды. Біреу шығып үлгерді, біреу үлгермеді. Солай ма? Қайғылы жағдай деген термин совет кезінде де болған. Бұл бір тыныштандыратын термин сияқты. Шахтерлер байбалам салып ақ жатыр, құлақ салар адам жоқ, олар камикадзе. Біздің шахталарда ереже жоқ. Мұндай көмірді өндірудің технологиясы бар. Оның үстіне олар ескі әрі тар, барлығы тар, қысылып тұр. Газ бен су кететін жер жоқ дейді Шумкин. Ол шахтада болған оқиғаны жер астындағы кезекті кісі өлтіру деп санайды. Шахтерлерді бейшара қылып жіберді. Басқа мамандықтарда өлім жітім бұдан аз. Жүздеген кенші опат болды. Мүгедек болғандар туралы тіпті айтпаса да болады. Ешкім тіпті шахта қожайындары да жауапқа тартылған жоқ. Жауапты адамдарды жасырған үшін әкімдік пен прокуратурадан да ешкім сотқа тартылмады. Қазір шахтада құжынап адам жүр, бәрінің түрі боп-боз, енді кімді құрбандыққа шалады екен деп күтіп отыр. Әйтеуір біреуді кінәлі етіп қамайды. Шынайы жағдайды білу мүмкін емес шахтаға кіріп, жұмысшылармен еркін сөйлесе алмайсың. Биліктегілердің ешқайсысы қозғалмайды, әрдайым осылай. 70 адам өлсін деп күтіп отырған болар деді Шумкин Джакишевқа сұхбатында. Аймақтағы шахталарда қауіпсіздікке келгенде ақша көп үнемделетіні бұрында талай айтылған. Еңбек жағдайындағы олқылықтарға бәрінің еті үйреніп кеткен. Не болғанын қазір айту қиын дейді. Шахтер отбасы ұйымының мүшесі Дмитрий Синявский. Бұрын өзімде шахтада жұмыс істегенмін. Бүгіндігі үйкілген лента қалай тұтанатынын көзіммен көргенмін. Лентаның тұрған жері мен қаншалық жүк тиелгеніне байланысты. Лента шашылған көмірге үйкілгеннен от тұтанған болуы мүмкін. Жалпы бұл жүйелі жетіспеушілік салдары. Басты себеп барлығынан үнемдеу және адам жетіспеушілігі. Осыдан 15 жыл бұрын шахталардағы қайғылы оқиғалардан соң қаза тапқан шахтерлер жесірлерімен бірге шахтер отбасы үкіметтік емес ұйымын құрған Наталья Тамилованың айтуынша, бұл оқиғалар жұмыс берушінің тым үнемшілдігі себеп болған. Штат жетіспейді, шахтерлер өте көп жұмыс істейді. Ештеңе жетпейтінін үнемі айтып жүреді. Тіпті жай бұранданың өзі қат. Мұның бәрі салғырттық, барлығынан ақша үнемдеу. Бәрібір кінәні жұмысшыға жаба салады. Үнемдеу кесірінен тат басқан бұрандаға бола адам мүгедек болып қалуы мүмкін. Осындай бір іс бойынша соттасқанбыз. Жұмыс беруші ақша үнемдегендіктен жұмысшы мүгедек болған жағдай өте көп. Мұна қанша айттық, қаншама жиналыс болды дегенімізге жетуіміз керек деді Наталья Тамилова Джакишевқа сұхбатында. Өткен жылғы дерек бойынша Қазақстан шахталарында 160-тай адам опат болған. 2021 жылғы қарашада сол кездегі төтенше жағдай министрі Юрий Ильин ArcelorMittal Теміртау шахталарындағы техника қауіпсіздігі сын көтермейтінін, өте көп олқылық табылғанын айтқан. Оның айтуынша, қауіпсіздік ережелерін жүйелі түрде бұзу фактілері бойынша сот оларға тек айыппұл салумен шектелген. Экология нормаларын бұзу, қоршаған ортаға зиян келтіру жағдайлары бойынша да олар тек айыппұл төлеумен құтылады.